Ал облыс әкімдері тұрғын үй құрылысын кешіктіріп жатыр. Премьер-министрдің орынбасары Роман Склярдың айтуынша, әкімдіктер облигацияларды сатып, бәйтерек холдингінен құрылысқа қажетті ақшаны алуы керек болған. Алайда осы уақытқа дейін ұйымдастыру мәселелері тиісті түрде пысықталмаған. Ұлттық холдингке өңірлерге делген қаражат көзі бар, бірақ әкімдер міндеттемелерді өтеу мерзімін ұзартуды өтініп отырған. Үкімет отырысын үйден бақылаған әріптесім Жалғас Зейнолла толығырақ айтып беруге дайын. Жалғас, нұрлы жер бағдарламасын іске асу барысы қалай екен? Биыл қанша тұрғын үй салынуы тиіс? Қайырлы күн. Армысың әріптес, биыл 15 миллион шаршы метрді құрайтын 150 мың тұрғын үй салынуы тиіс. Оның ішінде 38 300-і жалға берілетін және кредиттік баспана. Сатып алу құқығынсыз ұсынылатын мұндай тұрғын жайларға 90 миллиард теңге бөлінген. Жалға берілетін тұрғын үймен 12600 отбасын қамтамасыз ету жоспарланған. Оның ішінде 6 мың көп балалы отбасылар, 1 мың жас мамандар, 5600 халықтың әлеуметтік жағынан осал топтарын санатына жататын кезекте тұрған адамдар. Енді кредиттік тұрғын үй жайын айтсақ, бұған 207 миллиард теңге бөлінген. Ол қаражат әкімдіктерде айналымда жатыр. Соның негізінде жыл сайын 101 миллиард теңгеге 101 миллиард теңгенің үйі іске қосылады. Еске сала кетсем, осы дағдарыс кезінде президент құрылыс саласына қолдауды арттыруды тапсырған. Соның негізінде ұлттық банк 180 миллиард теңге бөлген болатын. Алтай Көлгінов болатын болса, бас қалада мұндай құрылысқа барлық кәсіпорындарды жұмылдырамыз деп отыр. Аталған құрылыс жұмыстарын жүргізуге қарапайым заттар экономикасы аясында қаламыздағы үй құрылысы комбинаты екінші комбинат салынып жатыр. Сонымен бірге алты бетон және басқа да құрылыс материалдарын шығаратын зауыттар жұмыс жасайтын болады. Жұмыспен қамту жол картасы аясында қол жетімді баспана құрылысына 20 километр инженерлік желілер мен 2,5 километр жол құрылысы қарастырылған. Бұл жұмыстарға 1500 жаңа жұмыс орны құрылады. Әкімдер құрылысқа дайынбыз дегенмен үкімет басшысының орынбасары Роман Скляр олардың сөзін жоққа шығарды. Әкімдіктер жыл сайын облигацияларды шығарып, оны сатып, солай ақша тарту керек болған. Бұл іс оларда кенжелеп жатқан көрінеді. Тек бұл емес, бәйтерек холдингінен ақшаны сұрайды екенде, алайда оларды міндеттемелерді орындау мерзімін кейінге шегеруді қайта-қайта өтіне береді екен. Бәйтеректен тартылған қаражат бар, бірақ олар міндеттемелерге өтеу мерзімін ұзарту туралы өтінішпен шығады. Бұған жол берілмейді, өткені ол қаражат айналма және тұрғын үй пайдалануға әсер етеді. Бағдарламаның талаптарын қатаң сақтау қажет. Премьер-министр Асқар Мамин бәрін тыңдап шыққаннан кейін жалға берілетін баспана мәселесін қайтадан көтерді. Себебі ең бай деген төрт өңір құрылысты кешіктіріп жатқан көрінеді. Батыс Қазақстан, Жамбыл облыстары, Нұр-Сұлтан және Алматы қалаларын бұл рәсімдерді кейінге қалдырып өткізбеген. Әкімдерге берілетін тапсырма құрылыс қарқын жылдамдатып жоспарланған мерзімдерге сәйкес жұмысты аяқтау қажет. Негізгілері осы: көп балалар 2%-дық несиемен баспана алады, 32 мың отбасы кредиттік несиемен пәтерге қол жеткізеді, 15 миллион шаршы метр болатын құрылыс басталады. Жалпы уәделер көп берілді, бірақ оның айтылуы мен орындалуы екеуі екі бөлік мәселе екенін ескерген жөн. Әсіресе біздің елде. Әзірге менде бар осы, әріптес сөз кезегі өзіңде. Иә, қазіргі жағдай тұрғын үй құрылысына, әсіресе көпбалалы отбасылардың үйлі болуына кері әсерін тигізбейді деген ойдамыз. Рахмет, Жалғас.